Енді еліміздегі балабақшаларға бағалау жүйесі енгізіледі. Яғни бұдан былай бөбекжайдағы тәрбиешілер баланың мінез құлқын, білімге деген ынтасын қағазға түртіп отырады. Осылайша бүлдіршін дәл сол құжатпен мектеп табалдырығын аттайды. Премьер-министрдің орынбасары Тамара Дүйсенованың айтуынша, балабақшаға барған балалардың дені мектепке дайындықсыз келеді екен. Ал жаңа жүйе бұның алдын алады дейді. Ол баланың психологиялық дайындығын айшықтайтын құжат болмақ. Сондай-ақ мұғалімдер де алдына келген оқушы туралы ақпарат ала алады. Жаңа бастаманы бөбекжай тәрбиешілері де қолдайды, себебі расымен бағалау ата-ананың баласына деген жауапкершілігін арттырады және балабақшадан себепсіз қалу жағдайлары да азаяды дейді. Қоршаған ортамен танысу, жол ережелерін, барлық стандартқа қажетті міндеттерді алып шығады. Кейбір балалардың көбісі сөйлеуге тілдері жетпей, сондай справкамен келіп жатады. Бірақ та біз ондай балаларды біз бөлмейміз. Мектеп даярлық тобына барғанда ғана енді-енді тілдері шығып сөйлеуге бастайды. Ал егерде міндетті түрде балабақшадан қалмай, ата-ана мен тәрбиеші бірлесіп жұмыс жасаса, балалардың нәтижелері өте жоғары.